Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Snake TV. Достар, бүгін мен екі аккаунт ойнататын боламын, достар. Айырбастаймын или сатамын. Өздеріңіз комментарияға жазып кетіңіздер. Қазір, міне, аккаунт шығады экранға. Міне, осы аккаунт. Осымен тағы да, міне, осы аккаунт. Осы екі аккаунт шығатын болады. Осы екі аккаунтты сатам или айырбастаймын, достар. Аккаунттарыңызбен айырбастаймын. Бұл аккаунт менікі емес, досымдікі, маған тастап кеткен. Мен Free Fire ойнамаймын деп. Мен өзім аккаунтым бар, бұл аккаунт маған керек жоқ, достар. Сондықтан айырбастаймын или сатамын. Комментарияға жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Комментарияға жазыңыздар. Айырбастайсыздар ма, әлде сатып аласыздар ма? Бірақ мен айырбастағым келіп тұр, өйткені маған ақша керек жоқ, достар. Давайте, өздеріңіз. Сау болыңыздар.